Будапештте күрес түрлерінен өтіп жатқан әлем чемпионатында еліміздің қоржынына алғашқы медаль түсті. Әйелдер күресінде 63 келіде бақ сынаған жас таланттардың бірі Екатерина Ларионова 3-ші орын алды. Жерлесіміз алғашқы белдесуінде 3 дүркін олимпиада чемпионы жапониялық Каори Ичонға ұтылды. Қарсылас шақ келтірмеген жапон қызы ақтық белдесуге жолдама алғандықтан Екатерина Ларионова жуаныш белдесуіне мүмкіндік алды. Ол алдымен қытайлық қарсыласын ұтып, қола медаль үшін күресте колумбиялық Джаклин Кастильоны жеңіп 3-ші орынға ие болды. Маған сенім білдірген ел жұртыма үлкен ризашылығымды білдірем. Одан кейін өзімнің жеке бапкерім, әкеме рахмет осы күнге жеткізген. Белдесудің алдында бәрі маған келіп, саған сенім артамыз, сен жеңіп шығуың тиіс деді. Мен өзіме жүктелген міндетті орындап шықтым. Қуанышымда шек жоқ.